Сәлем, достар! Бүгін мен, інім екеуміз сіздерге бір нәрсе күшті көрсететін боламыз. Бастайық. Міне, қазір көресің боласыздар. Бергеш, Әлішер. Бергеш бұл. Қара, көрсетейін ба? Дүдүн дүдүн. Міне, өзіміз екеуміз салдық. Мынау енді, мынау, інім, саған кішкене дұрыс болады. Маған осы ғана ұнап, қалған бүкілі жақсы. Міне, бірінші бастап көрсететініміз, мен бірінші мынаны салған тұғым, екінші мынаны салдым, үшінші анау тұр. Нубик. Иә, нубик, нубик, нубик. Соңғысын мынаны салдым, қазір бітіріп болдым. Сосын бутылканы сала салдым. Енді інімдікін бас. Біріншісі, міне, мынау Херобрин саған. Сосын Стивті салды, сосын черный человек болып салды. Соңында өзін өз өзіне қарап тұрсаң, береші, хакерді салып, өзінікіндей. Короче, видеоны ұнаса, лайк басыңыздар. Сосын осындай скиндер сала берсем, сала берейін бе, комментария жазыңыздар. Гуглдан ала аласыздар. Иә. Скин Майнкрафт Человек паук десеңіз, шығады. Мынаны салған скиндер ғой. Сау болыңыздар.